Рамазан, рухың сауаптың өзеніне шомылатын ай. Рамазан, үйіңе екі дүниенің берекесін әкелген ұлы қонақ. Рамазанға төріңнен орын бер. Ораза, Алланың құлы онымен оттан қорғанатын қалқан болады деген Алланың берісі. Рамазан, бұл саған сауаптың бақшасында барлық жемістен теруге мүмкіндік берілетін науқан. Кімнің соңғы амалы ораза болып жан тапсырса, ол адам жәннаттық делінген хадисте. Ал қиямет күні ораза Алланың құлына шапағатшы болады. Жәннатпен сенің араңда кедергі болып тұрған нәрсе тамақ па? Рамазан айының алғашқы түні келгенде тозақтың бірде-бір есігі қалдырылмай жабылады, ал жәннаттың бірде-бір есігі қалдырылмай ашылады. Сонда бір үндеуші, ей жақсылыққа ұмтылушы, баста жақсылықтарыңды, ей жамандыққа ұмтылған, тоқта деп шақырады. Бұл айда Алланың алдында тозақтағы азаптан құтылатын адамдар болады. Және бұл нығмет Рамазанның әрбір түнінде болып тұрады делінген хадисте. Рамазанның күндізінде де, түнінде де ешқандай тілектер қайтарылмайды. Иә, білем, сен шыдай алмаймын деп ойлайсың. Бірақ есіңде болсын, Алла Тағала адамға шамасы келмейтін нәрсені жүктемейді. Жәбірейіл періштенің өзі Рамазан айы келіп тұрып, күнәсі кешілмеген адам мұрнымен жер сүссін деген. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сол кезде әмин деді. Бауырым, ораза оңай құлшылық. Бар болғаны күндіз ішетін тамағыңды енді сен түнде ішетін боласың. Сәресін ішкен мұсылманға Алла және оның періштелері салауат айтады. Ұлы Алла Тағала, ауыз ашуға асығушылар мен үшін құлдарымның ішіндегі ең сүйіктілері деген. Рамазан, я хайра шуғу. Рамазан.